2019 жылдан бастап әуе билеттерінің бағасы төмендейді. Ол үшін Air Астананың жанынан бюджеттік әуе компаниясы құрылады. Сондай-ақ жолаушылардың қауіпсіздігіне баса назар аударылып, бұл істе Британ моделін қолдану көзделіп отыр. Бүгін Ақордада елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, еліміздің инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбекті, Самұрық-Қазына әл-ауқат қоры директорлар кеңесінің мүшесі Ричард Эвансты және Air Астана әуе компаниясының президенті Питер Фостерді қабылдады. Кездесуде елбасы азаматтық авиацияны дамыту мәселелерін қозғап, нақты тапсырмалар жүктеді. Авиакомпаниялардың билеттердің бағасы тиімді болу үшін елбасы Air Астана компаниясына және біздің министрлікке нақты тапсырмаларды берді. Келесі жылдың мамыр айынан бастап арнайы бюджеттік авиакомпания жұмыс істейтін болады. Ол компанияның билеттердің бағасы бүгінгі қарағанда екі есе арзан болады деп есептеп отырмыз.